ал ұлттық банк өкілдері мұнай қымбаттап жатқанда теңге неге нығаймай тұрғанын түсіндірді айтуларынша бұған елімізде шетел валютасына сұраныстың артып импорттың ұлғаюы әсер етіп жатыр айта кетейін қаралтынның алтынның бүгін 84 доллардан асты соңғы рет мұндай баға тура үш жыл бұрын болған мұнайдың қайта қымбаттауына газ бен көмір құнының өсуі себеп оның үстіне опек плюс ұйымына мүше мұнай өндіруші елдердің өндірісті арттырмау туралы келісімі де қаралтынды қымбаттатты Валюта бағамына тоқталсақ, бүгін доллар сәл арзандады қазырол 424 тенге ел өтің, евро 492 тенге рубль болса 5 тенге 90 тенға тең.